Шымкент қаласының әкімі Мұрат Әйтенов венгриялық SmartSend International LTD компаниясының өкілдерімен кездесті. Жиында аталмыш компанияның құрылтайшысы және басқарма төрағасы Барнабас Ревешпен ынтымақтастықты дамыту мен инвестициялар тарту мәселелері талқыланды. Сондай-ақ кездесу барысында денсаулық сақтау және IT технологиялар саласында инвестициялық жобаларды іске асыру мәселелері де басты назарға алынды. Шаһар басшысы венгриялық компанияның шымкенттік жобаларға деген қызығушылығы үшін ризашылығын білдірді. Венгрия Қазақстанның Еуропадағы маңызды сауда-экономикалық және инвестициялық серіктестерінің бірі, әрі бауырлас халық. Үшінші мегаполис Шымкентте инфрақұрылым дамыған, барлық жағдай бар. Қаланың Орта Азияда инвестициялар, технологиялар және зияткерлік ресурстарды тартудың жаңа орталығы болуы үшін әлеуеті жеткілікті. Біз өз тарапымыздан инвестициялық жобаларды іске асыруда көмек пен қолдау көрсетуге дайынбыз. Шымкенттегі бірқатар жобаларды жүзеге асыруға қызығушылық танытқан венгриялықтар мүмкіндіктерінде жоғары бағалады. Айта кетейік, SmartSend International компаниясы алдағы уақытта еліміздің денсаулық сақтау және IT жобаларына инвестиция салуды жоспарлап отыр. Инвестициялардың көлемі жылына шамамен 100 миллион ақш долларынан асады. Бүгінгі кездесу екі жаққа да тиімді болады деп ойлаймын. Біздің тәжірибеміз көрсеткендей, біз екі жақтың да мүддесі үшін тиімді және табысты жұмыс істей аламыз. Біздің бүгінгі бірлескен жұмысымыздың нәтижесінде заманауи медициналық жабдықтар, жоғары кәсіби ауруханалар, жоғары IT технологиялар бойынша денсаулық сақтау саласын дамытуда жобаларды іске асырамыз деп ойлаймын.